Астананың сол жағалауы тағы бір көркем ғимаратпен толықты. Әділет сарайы деп аталатын ғимаратта ендігіде 4 қалалық сот орналасатын болады. Жаңа әкімшілік нысанды бүгін жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми мен қала әкімі Иманғали Тасмағанбетов аралап көрді. Ғимарат 32 мың шаршы метрден астам жерді алып жатыр. Онда Астана қалалық соты, қалалық мамандандырылған ауданаралық экономикалық соты және Есіл ауданының екі бірдей соты орналасады. Жаңа ғимараттағы алғашқы ірі жиындардың бірі де бүгін осында болды. Ол елдегі сот төрелігін жүзеге асырудың бірінші жарты жылдықтағы қорытындысына арналды. Осындай тамаша ғимаратты тұрғызған үшін осы ғимаратқа үлес қосқан құрылысшыларға да өз атымнан, сот қауымдастығы атынан ризашылығымды білдіргім келеді. Сіздердің қызметтеріңіз, осы сіздерге керемет жағдай жасалған ғимаратта осындай құрметке лайықты болады деп мен сенемін. Сонымен қатар Қайрат Мәми пәтер дауына қатысты істерде соттарды барынша абай болуға шақырды. 25 жыл бұрын пәтерін тастап кетіп, қазір қайта келіп пәтерін талап етіп соттасып жататын жағдайларға қатысты нақты мысалдар да келтірді. Оның сөзінше бұл салада қалыптасқан тәжірибе бар, сондықтан кез келген істің барынша байыбына баруды тапсырды. Жалпы жыл басынан бері соттар 578 мыңға жуық іс қараған, 4800-ден астам адам бас бостандығынан айырылған.